Баршаңызға қайырлы күн достар. Сіздермен бірге Анаргүл. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте оңай торттың рецептімен бөлісетін боламын. Рецептті асықпай соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен тортымыздың бисквитін дайындап алатын боламыз. Ол үшін таза кең ыдысымызға бөлме температурасындағы айранымызды құйып, бір шай қасық ас содасын салып, жақсылап араластырып аламыз да, осы екеуі реакцияға түсіп, кішкене көтеріліп, көпіршіктері шыққанға дейін 10-15 минутқа бір шетке алып қоямыз. Ендігі кезекте басқа бір бөлек ыдысқа қантымызды саламыз, 1 стакан, және де бір жұмыртқамызды салып, екеуін жақсылап араластырып аламыз. Содан соң 10-15 минут уақыт өткеннен соң осы қантымыз бен жұмыртқамызды жаңағы айранымызға қосып, барлығын жақсылап, бір-біріне біріккенше венчикпен араластырып аламыз. Содан соң сұйық майымызды да құйып, жақсылап бір араластырып аламыз да, 1 стакан ұнымызды міндетті түрде ұн илеуіштен өткізе отырып салатын боламыз. Содан соң 2 ас қасық какаомызды да илеуіштен өткізе отырып қосып, барлығын венчикпен жақсылап, ешқандай түйіршігі қалмайтындай жақсылап араластырып аламыз. Бізде қатты қою да емес, сұйық та емес, қоймалжың қамыр шығуы тиіс. Қарасаңыздар, біз айранды, қантты және ұнды бір-бір стаканнан салдық. Өздеріңізге ыңғайлы бір-бір стакан таңдап алып, барлығын бір-бір стаканнан салып шығасыздар. Дайын болған қамырымызды формамызға құйып, алдын ала қызып тұрған 170 градус пеште 40-45 минут шамасында пісіріп аламыз. Піскенін ағаш таяқшамен тексеріп қарасаңыздар болады. Ағаш таяқша құрғақ болып шықса, біздің кожымыз толықтай пісті деген сөз. Кремін дайындап аламыз. 20-25% қаймаққа 3 ас қасық қант ұнтағын салып, барлығын жақсылап араластырып аламыз. Біздің креміміз осымен дайын, өте қарапайым, өте дәмді. Біздің кожымыз толықтай суығаннан соң формасынан шешіп, оның ең үстіңгі қабатын жұқалап кесіп алатын боламыз. Біз оны қазір торттың жан-жағына ұсақтап, әсемдік ретінде пайдаланатын боламыз. Содан соң осы коржымызды тең-тең етіп мен 2 бөлікке бөліп алдым. Ортасынан қаласаңыздар 3 бөлікке бөлсеңіздер де болады. Содан соң жаңағы дайындап алған кремімізді арасына жағып, екінші коржымызды қойып, екінші корждың үстіне, жан-жағына, барлық жеріне кремімізді жағып шығып, жаңағы біздің беткі қабатын алып қалған корждың бөлігін ұсақтап, жан-жағына жағып аласыздар да, бетін қалауыңызша әсемдесеңіз болады. Мен шоколадты осылай кішкене құйып, енді әсемдедім. Әсемдеуі ол өзіңіздің еркіңізге байланысты, фантазияңызға байланысты. Осымен біздің өте дәмді тортымыз дайын. 1 сағатқа тоңазытқышқа салып қоясыздар, содан соң кесіп жей берсеңіздер болады. Ас болсын достар. Рецепт ұнаған болса, міндетті түрде каналыма тіркеліп, лайк басып, достарыңызбен бөлісіп қоюды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Анаргүл. Келесі кездескенше сау болыңыздар.